Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ халқы. Бүгін біз Алтынбек Қоразбаевтың «Жайлауда» деген әнін домбыраға салып үйренеміз. Бізге тапсырыс түскен еді, соған орай үйренуге тырысамыз. Ал кеттік. Бір ойнап көрсетіп жіберейін. Деп кете береді екен. Мынау қағыс қой міне. Соны тез ойнаймыз. Кеттік, қараңыз. Бірінші пердені басасыздар. Сразу ойнағанда екеуін бірдей шертеміз. Екі шекті бірдей шертіп, төмен қағамыз. Сосын ашасыздар, төмен жоғары кетеді. Сосын қайырдан бірге келіп, төмен жоғарға қалады. Ары қарай 3, 4. Бұған төмен жоғары кетеді. Толық осы қағасымыз кетеді. Осылай болады қосқанда. Енді осы екі үйренген жерімізді қостық. Сосын қайырдан бірге келеміз. Толығымен секіртпелі қағысымызды ойнаймыз. Яғни төмен, жоғары. Осы қағысымыз осы жерде бірде толық ойналады. Сосын үстіңгі бас бармақты бірге басамыз. Жоқ, баспаймыз, ашамыз. Ашқанда екі так жіберсеңіздер болады. Яғни ашқан қалпы. Біреу, екеу. Енді осыны қосайық. Бұл бірінші жолы ойналды. Әзірше осылай ақырын темппен үйренейік. Сосын үйреніп алсаңыздар, кейін жаңағы Алтынбек Қоразбаев құсап тез ойнайсыздар. Осылай ойнайсыздар. Ары қарай келесі жолы. На-на-на-на-на-ай деген жері. Дәл солай басталады. Ойшы басып тұрастырды. Бір төмен, сосын ашқан кезде төмен жоғары кетеді. Сосын қайырдан бірді басып, төмен жоғарға қалады. 3, 4. Дәл басындағыдай төмен, жоғары. Төмен, жоғары. Осы жерге дейін. Кейін алтыны параллельно ұстайсыздар. Бұған бір так жіберсеңіздер болады. Жоқ, екі так. Сосын қалған тағы да екі так ойнайсыз. Оған аккорд өзгереді. Асты алтыда қалады. Үстіңгі бірінші саусақпен үстіңгі үшті ұстайсыздар. Егер оған мүмкіндік болса, қараңыздар. Осылай болады. На-на-на-на-на. Сонда получается 4 так ойнағанымыз дегеніз. 2 так мұн жаққа, 2 так мұн жаққа. Ары қарай 3-ші жол кетеді. 3-ші жолы бұлай болады міне. Дәл солай басталады жаңағы. Бірінші, екінші жолдары сақты. Сосын қайырдан осылай болады. 3, 4. Өзгеріс бар. 3-4-ке келістірді. Сол қағыс жасалады. Төмен, жоғары. Кейін бірге келесіздерді.
төмен жоғары қағылып, осы қағыс жасалады толығымен. Сосын үстіңгі үшінші пернені ұстайсыздар, жабылады. Бұған да жаңа толығымен ойналады. Төмен жоғары. Сонда бекітсек бұлай болады. Жасадық. Төртінші жолы бұлай болады. Бірге келесіздерді. Бұған төмен, сосын төмен жоғары. Сосын қайрадан төмен кезесіздер. Сосын үстіне кеткенде, үшінші перне ұстап қаласыздар. Тағы да көрсетем міне. Төмен жоғары, тағы да төмен, сосын үстіңе бұлай болады. Қосқанда. Сосын қайрадан бірді келесіздер, бірді ұстайсыздар. Бірлеп төмен, сосын үстіңгі үшінші перне жабылады. Наған үшті жабылғанда алма кезек ойналып кетеді. Төмен жоғары. Осы жерге дейін бекітсек. Арғарай, екі шекті бірде ашасыздар. Төмен, сосын бас бармақпен бірді ұстаймыз, екеуін бірге, астынан үстінен де бір. Бірге келгенде алма кезек қағыс жасалады. Сосын үсті ашылады, мұнда бірде қалады. Бұған келгенде тағы да екі так ойнауға болады. Осылай. Енді осы төртінші жолды бекітсек. Осылай болды, Енді осыны толығымен қайталаймыз. Өйткені куплет бізде екі рет ойналады екен. Басынан бастап көрсетем қараңыздар. Екі рет жасады, Осы тағы да қайталанады. Соңында қайталанғанда қайырмасыны нақты өту үшін соңын, жерін тіпті 4 так қылдырып қояды. 4 такты жасау қояды. Енді әрі қайырмасы кетеді. Деген жары. Бұл оңға енді. Ашық күйінде мұны істайсыздырды. Мынаға жасайсыздар. Төмен жоғары. Кейін бір қағыз тағы да ашық жасаймызды. Бірді ұстап, оған алма кезек қағазы. Осылай болады. Осылай болады қосқанда, Тағы да көрсем. Толық, сосын тағы бір төмен, сосын мынаған келгенде алма кезек. Арқара қайрадан ашамыз. Бір қағамыз. Сосын бірге келіп, тағы да алма кезек жасаймыз. Осылай болады. Сосын үстіңгі үшінші перне жабылады. Бұғанда жаңағы қағысымыз толығымен жасалады. Төмен жоғары. Осылай болады. Қосқанда тағы да жасаймыз. Өйткені осы әуен екінші жолында да ойналады. Бірінші, екінші жолы қайырмасынан ұқсайды бір-біріне. Енді үшінші жолы бар, сәл кішкене ғана өзгеріс бар. Сол жерін көрсетіп жүрем. Дәл солай басталады. Ашық күйді жасайсыздар, сосын тағы төмен. Бірге келесіздер.
Ары қарай қайрадан ашық. Былай да жасалады, былай жасалады. Негізі без разницы былай шыққанда. Дәл солай басталады. Жасадық. Ары қарай төмен ашық. Кейін 3, үстіңгі 4. Бұған алма кезек жасалады. Төмен жоғары, төмен жоғары. Ашамыз. Сосын алма кезек. Сосын 1, 3. 1 мен 3-ке келгенде жаңағы қағазымыз төмен, төмен, жоғары, төмен, жоғары толығымен ойналады. Нан жайлау нанайна, нанайна, нанайна деген 2 жол қалды. Бір ұстаймыз. Бұған төмен, төмен, жоғары. Бағана жері ұқсайды жері, сондай жері ойнадық, біз ойнағамыз соны. Ұстаймыз төмен, төмен, жоғары. Сосын тағы төмен, жоғары кеткенде 3-ке барамыз. Сонда бұлай болады. Сосын 1-ді ұстаймыз. Бұған 1 төмен. Ары қарай 3-ді ұстаймыз да алма кезек ойнаймыз. Осылай болады. Қосқанда кейін ашамыз да ашық күйінде. 1 төмен, сосын бас бармақпен бірінші пернені параллельно ұстап, сосын мынаған келгенде бірінші алма кезек ойнап аламыз. Төмен, жоғары, төмен, жоғары. Сосын қайрадан жаңа қағыз кетеді. Ол толығымен ойналады осында. Төмен, төмен, жоғары, төмен, жоғары. Міне алма кезек. Осылай болады. Қосқанда түсінген жарыстар, жақсы. Ары қарай енді соңғы жолы қайырмасының менде де сөз жоқ. Мен ол әнді білмеймін де, айтып көрген жоқпын да. Тапсырыс түскеннен кейін ютубтан қарап тыңдап, сөйтіп сіздерге түсіріп беріп жатырмын. Так, батарейка отыр дейді. Так, ары қарай қараңыздар. Енді соңғы жолы қалды. Дәл солай кетеді. Төмен, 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 жоғары. Одан кейін тағы төмен, сосын жоғары кеткенде мынаған кетеміз де 3-ке. Сосын 1-ді ұстаймыз. Төмен. 1 төмен, сосын 3-ді ұстаймыз. Қалған алма кезек. Қайрадан одан кейін ашамыз. Ашамыз. Сосын параллельно 1 ұстаймыз. Төмен, жоғары алма кезек кетеді. Сосын үстіңгі ашылады да толығымен ана қағаз кетеді. 2 так жіберуге болады. Сонда қосқанда болады. Сосын тіпті 4 так. 4 так жіберейік. Сонда толығымен аяқталған болып саналады. Енді осы қайырмасын көрсетейін. Енді асықпай толығымен. Бітті міне. Осындай ән сіздердің өтініштеріңіз орындалды деп ойлаймын. Енді түсінесіздер деп ойлаймын. Енді түсінікті түсіндірген сияқтымын. Басынан бастап бір ойнап шығайық. Қайырмасы
әнді қалай бастайсыздар? Әрине қайырмасын әуенін ойнап, сонымен бастап кетесіздер да, кейін әніңізді айтып кетесіз. Болды достар, осымен сабақ аяқталды. Каналымызға тіркелуді ұмытпаңыз. Келесі сабақта аманшылықпен кездесейік. Денсаулығымыз мықты болсын, оразаларыңыз қабыл болсын. Ассаламу алейкум.